осы жұрт ескендірді білемекен. македония шаһары оған мекен филипп патша баласы ер көңілді мақтан сүйгіш қызғаншақ адам екен филипп өлді ескендір патша болды жасы әрең жиырма бірге толды өз жұрты аз көрініп көршілерге көз алартып қарады оңды солды сұмдықпен ғаскер жиып қаруланды жақын жерге жау болды тұраттанды көп елді күтінбеген қырды жойды хан өлтіріп қаласын тартып алды жазасыз жақын жердің бәрін шапты дарияның суындай қандарақты. шапқан елдің бәрінде бодам қылып өкіметін қолына тартып апты де елді алмаған хан қоймады алған сайын көңілі бір тоймады араны барған сайын қатты ашылып жердің жүзін алуға ой ойлады Қан қаһарлы хан ашуы көп атағынан қорқады жұрт қайғы жеп сол күнде қошеметші айтады екен ханның ханы патшаның патшасы деп атағы талай жерге оның жетті жердің жүзін алуға талап етті есепсіз әскер ертіп жарақтанып есіткен елдеріне жүріп кетті алдынан шыға алмады ешкім мұның бәрінде алды қорқытты жолдағының жан шықпады алдынан тоқтауы жоқ жер жүзін жеке билеп алмақшының жүре жүре бір елсіз шөліге түсті алып жүрген суының бәрін ішті адам хайуан бәрі де бірдей шөлдеп басына құдай салды қиын істі сандалды сар далада су таба алмай шөлдеген жұрт қайтеді бос қамалмай қызметкердің бәрінде өлтірмекші болыпты шөлдегенге шыдай алмай мысалы астындағы аты одағ ұшты ескендірде атының жалын құшты жалтырап сәуле берген бір нәрсеге патшаның ат үстінде көзі түсті барса бір сылдыра қаққан мөлдір болақ. таспадай бейне арықтан шыққан құлап түсе сала ескендір басты қойды ішше суы өзгеше тәтті тымақ кепкен балық келдіртті сонда тұрып су солға балықталды бір жудырып иісі дәмі өзгеше болып кетті таң қалды, мұның бәрі суға жорып ескендір қолына айтты бұл неткен су бәрінде ішіп бұл суға бетіңді жу бір бай елден осы су шыққан шығар өрлеп барып үстіне тігелік ту бұл салқын тәтті суға қаныңыздар шақ келер маған жан жоқ менен қалмай бұл суды шапшап өрлеп талқан қылып шаһарын алыңыздар жарлық шашты қол жерді су өрлей шаһарына жеткенше дамыл көрмей көкпеңбек темір киген өңгей батыр қарттырып жөнеледі сырнай керней сол әскер суды өрлеп талай жүрді судың басы бір құзар шатқа кірді шаттың аузын бекіткен алтын қорған қақпасы бекітулі көзі көрді қақпаны ашайын деп хан ұмтылды тұтқасын олай бұлай қатты жолды. аша алмады қақпаны үміт үзді ақылдасып тәуірақ амал қылды ескендір тоқтау көрмей өскен жан ғой Келмейме, ме тоқтаусыздың бәрі дан ғой делсал болып бәрі де қайта шықты алысып әл келмесін байқаған ғой долдықпен хан ескендір ашуланды ашуланып қақпаға жетіп барды қақпаны дүбірлетіп қағып қағып қақпаны аш деп барынша айғай салды қақпаның ар біреу келді күзетшісі сол екен дыбыс берді қақпаны саған ашар рұқсат жоқ бұл құдайға бастайтын қақпа деді білмесең мен ескендір патша деген жер жүзінің соғыста бәрін жеңген Қақпан аш хабарыңды айт білдір маған қорлығым өзім тауып көз көрмеген мықтымын деп мақтанба ақыл білсең мықты болсаң өзіңнің нәпсіңді жең іші тар көре алмастың біреуі сен ондай кісі бұл жерге келмейді тең талпынған талаппенен менде бір ер көп жүрдім кездей келді көрмеген жер ең болмаса халқыма көрсетейін сый қылып белгі болар бір нәрсе бер қақпадан лақтырды бір орамал сыйым осы падиша мұнаны ал ішінде бір нәрсе бар ақыл берер Апардағы ойланып көзіңді сал орамалды қуанып қолына алды сый алдым деп халқына қайта салды қараса ішінде бір қу сүйек бұл неткен бұл ниеткен мазағы деп аңтан қалды ашуланып сыйына болды кекті ең болмаса білмеді сый бермекті осы менің теңім бе деп ақырып лақтырып жіберді сол сүйекті жолдасы Аристотел ақылы мол лақтырған сүйекті алады сол ханға айтты қасиет бар бұл сүйекте көзіңе көрсетейін хабардар бол сол күнде Аристотел жеке ақыл сөзін тыңдамай бармашара, таразыны әпкелде сүйекті сал бір жағына алтын сап өлшеп қара бұл сөзге ескендер де қарай қалды таразыны құрдыртып ортаға алды қанша алтынды күміспен салса дағы бір кішкентай сүйекті аудармады мұны көріп ескендір аң таң қалды бар қаруын алтынға қоса салды енді қайтер екен деп қарап еді бұрынғыдан қу сүйек ауырланды Аристотел хакімге патша келді мына сүйек қазынаның бәрін жеңді бұл сүйекті басарлық нәрсе бар ма ақылыңмен ойланып тапшы деді Хақым жерден топырақ алып барды бір уыстап сүйекке шаша салды ана басы сылқ етіп жерге түсіп сүйек басы жоғары шығып қалды Ескендер мұны көріп аз тұрады аулақ жерге шақырады Таң қаларлық іс болды мұның өзі мәнісін айтып берші деп сұрады бұл адам көз сүйегі деді ханға Тояма адам көзі мыңмен саңға. жеміт көз жер жүзіне тоймаса да өлсе тояр көзіне құм қойғанда. кәпір сөздің дүниеде аран үлкен алған сайын дүниеге тоя мекен екен қанша тірі жүрсе де өлген күні өзге көзбен бірдей ақ болады екен ашуланба ей патшам айтайындат алтын қақпа бар меді, сізге рұқсат сый сұрадың бергені бір қу сүйек мұны көріп алыңыз сізде ғибрат ойланып ойлап патшаның мойны түсті құдайым көрсетті деп бұл бір бекерлік екен менің бұл ісім деп қолын алып жұртына қайта көшті Азақ сөз айттым бітті бұл әңгіме мұның бірі өзге сөздің бірі деме қарның тойса қайғырма мақтан үшін тоймас кезің толар деп қайғы жеме қу өмір жолдас болмас өтер өз күлкеңе өзің қарық болма бекер ұятың мен арыңды малға сатып ұятсызда иман жоқ түпке жетер мақтанасың біреуге мақтасын деп шау еш адам қақпасын деп сен кеткен соң артыңнан күліп қалар ант ұрғаннан құдайым сақтасын деп ақылсыз өзін мақтап бұл жарайды, бойыңа өлшеп сөйлесең нен құрайды жақсы болсаң жарықты кім көрмейді өз бағаңды өзіңнен кім сұрайды авторы абай құнанбайұлы оқыған кәрім нұргүл